түрлі өткелін көремін, төземін, сеземін жаным мен. Қос қанатым талмайды қалықтаудан, ұшып өтем тоқталмай алықтаудан. Сенемін, төземін, жеңемін бәрінен. Асулардан өтем. Қазір келемін. Сәлем. Амансың ба? Аэропорттан бірден осында келдің бе? Жоқ, жұмысқа барып келе жатырмын. Онда мыналарың не? Түсірмейміз бе? Нені? Спектакль ме? Иә. Шайыңды дайындап қой, қазір репортаж жасайтын журналист пен оператор келеді. Жақсы. Жарайды. Не болып жатыр? Қалай не болып жатыр? Спектакль болғалы жатыр. Сен қатысатын болдың ба? Керемет. Қандай әдемі. Әпке, сені маған қарап, мен күшікпін. Мәссаған. Қандай сүйкімді. Олай болса, сахнаға кеттік. Кеттік. Төрт-бес айналым жасайсыңдар да, сосын мына жерге тоқтайсыңдар. Жүгір, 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 жүгір. Және, мына жерге тоқтайсыңдар. Ұстап алдым. Ұстап алдың ба? Сол кезде сендер мына жаққа қарай шығасыңдар. Орындарына тұрасыңдар. Бір-бірлерінің қолдарыңды ұстайсыңдар да, артқа қарай жүресіңдер. Сосын алдыға келесіңдер де, бастарыңды иесіңдер. Керемет. Жақсы ойнап шықтыңдар. Көрде тұрындар. Бүгінгі қойымдан кейін біздің спектакль танымал болады. Достар, біз спектакльге ат қоймадық қой. Бәсе, бірденен ұмыт кеткен сияқтымыз. Мүмкін балапан? Жоқ, болмайды. Тақырыпты ашпайтын секілді. Мүмкін айдаһар мен балапан? Ой, айдос, онан да қоян мен балапан болсын да? Жоқ, одан да тиін мен балапан болсын. Қоншық пен балапан жарасып тұрған секілді. Ақ балапан. Ақ балапан. Ақ балапан. Ақ құс. Ақ құс. Иә, ақ құс. Ақ құс.
Жаным сол, рахмет саған. Қалай, ұнайды ма? Иә. Yeah. Аққос, аққос әдемі естіледі екен. Жақсы, онда бүгінен бастап біздің спектакльдің аты бар. Айдахар мен балапан. О, Димашта қалжында айты екен. Жақсы, тағы бір көреміз бе? Қайтылайын. Yeah. Міне, Димаш, сахналарын дайын бала. Енді аз уақыттан кейін спектакльдерің басталады. Күнім сол. Армандарың орындалатын болады. Ең бастысы. Иә, ата. Әкеш, мынауыңды өзің кигізіп қояйын. Әйтпесе мынау басыңа түсіп қалуы мүмкін. Күнім сол. Менің саған тосын сыйым бар. Тосын сый? Иә. Қандай? Оны спектакль кезінде көресің. Жарайды. Ай, күнім сол. Жүрдер, жүрдер, қайталайық бәрін. Неге алмайды? Спектакль болайын деп жатса, не істеп жүр ол әкімшілікте? Айзере, мынаны түзеп жүр. Достарым, жиналайықшы. Мына костюмдермен сахнаға шықпаймыз. Спектакль басталған соң бірақ шығамыз. Бекзат, түсіндің бе? Келіңдер, тілегіміз айтып жіберейік. Спектакльмен сәтті өтсін. Сәтті өтсін. Мына жерде тұрмай тұр. Білемін. Мына жерде заколка ма? Әнді дұрыс жатады ма? Иә. Спектакль әлі басталмайды ғой. Таң атпай қайда асықтың? Барып балаларға көмек түсем, өзім қадағалайын. Спектакльді өзің қойғандай мәз болып жүрсің. Қалай? Керемет. Бізді де шақырарсыңдар. Ойбай, айтшыды ұмытып кетіппін ғой. Шақыру билеттерің арғы столдың үстінде. Жарайды. Мен де мұнда барымды киіп, баққаным түсіп арттарынан бар. Сөйт. Немересімен бірге бала болып кетті. Өзде мәз болып жүр. Қартайған да бір бала деген осы екен ау. Ой, бұл мен тұрмайын кейінейін тездетіп. Ай, Мұратжан, мына балаларға жүргеніне кедергі болады. Бұны алып тұрмаймыз ба? Жоқ, балалар айтып еді, мына бұрышта тұрсын деп. Осы бұрышқа қояйын. Онда дұрыс, дұрыс, дұрыс. Келіңіз. Жігіттер мына гүлді қайда қоямыз? Оны осы ортаға қой. Ортаға қой. Осылай қойса дұрыс болады екен. А мынаны былай айтамын қойыңыз. Ба? А, енді дұрыс болды. Міне. Енді қатып кетті. Жақсы болды. Балалар бір көріп қуанатын болды. Ой, жақсы болды. Не болды? Қара. Вау, күшті. Жомарт аға келіпті ғой. Керемет. Ана кісілер бізді түсіре ме?
Я, солай сияқты. Мен барып көріп келейін. Ей, тоқта. Бізге шығу алмайды ғой. Мә, ұмыт кеттім ба. Қызым. Жаным, қандай әдем боп тұрсың бұтақаным мен. Рахмет, анашым. Анашым, мен билеп жатқан кезде мен видеоға түсіріп бересіз бе? Аға, жарайды жаным. Аға, бұлай қосады, е? Рахмет, онда сіз бара беріңіз. Иә, мен де кетейін тездетіп отырып алайын, әйтпесе орынсыз қалам. Сәттілік жаным. Жақсы. Атақты режиссер. Қазір сол кісінің алдында өнер көрсетесіңдер. Қобалжып тұрмын. Қобалжымаңдар. Бәрі жақсы болады. Қанша уақытымыз қалды? Сәл ғана. Әкеміз қайда? Келем деген сол баяғы жұмыстармен жүрген шығар. Қарандаш кім келді? Сәлеміз. Әкім келді, әкем ертіп келді. Вау! Біздің спектакльді көріп, сахнаны қалдыратын шығар? Солай деп ойлаймын. Ол үшін жақсы ойнап шығуымыз керек. Нұрай? Нұрай, саған не болды? Анашым көрінбей тұр. Келмейтін секілді. Рұқсат берді, келем деп айтты дедің ғой. Иә, маған жұбату үшін айтты ғой. Менің ән айтқанымды қаламайды секілді. Жоқ, олай деме. Мүмкін жұмыстан шықпай жатқан шығар. Әлде сәнденен деп кешігіп жатқан шығар. Спектаклімізді бастаймыз. Нұрай, орныңа бар. Алаңдама. Динара апай міндетті түрде келеді. Жай ма? Көңілінде көтер. Жарайды. Бірінші болып көжек, одан кейін тиген, сосын қонжық, Айдахар балапан. Кел. Орындарына тұрындар. Жей бермейсің бе?
қойып кеттім. Сені қорқаққанама десем, өтірікте айтады екесің ғой. Өтірік емес, осымен үшіншісін жедім. Тұрш, менің досы. Қол жоқай келе жатқан. Бағана талдың төбесінде көргенмін. Ал сен қорқып жатырсың. Өзіміздің қонжықпаса, қорқпаймын ғой. Димаш қандай көңілді. Достарының арқасы ғой. Оның үстіне әке шешесінің екеуі бірге келгенін көріп, тіпті қуанып кетті. Балалар бақытты болсын. Неге үндемей қалдыңдар? Сөзіміз бітіп қалды. Сәбіз әлі бітпеді. Сәбіз есімде? Ей, қорқпа, мен сәбіз жемеймін. Мен бал жеймін. Атанан бал іздеуге кетті. Қыстай бал жеп шығамыз. Балапан? Балапан. Ау, ерте тұрып алыпсыңдар ғой. Чек-чек-чек-чек-чек. Қайдағы ерте түс болды ғой? Яңда кім бар? Ешкім жоқ. Чек-чек-чек-чек-чек-чек. Анашым жем іздеуге кетті. Чек-чек-чек-чек-чек-чек-чек-чек. Маған анам сәбіздеруді үйретті. Саған үйретпей ме? Мен әлі күшкен таймын. Чек-чек-чек-чек-чек-чек-чек-чек. Біз де күшкен таймыз. Сендер жерде жүресіндер, ал балапанға шудалы үйреткен жоқ. Тезірек үйренсем ғой. Надай тез аспанда, қалықтап, ұшып жүріп, ән салап елім. Чек-чек-чек-чек-чек-чек. Менің де ұшқым келеді. Сенің арманың бір түрлі екен. Денесі сай емес. Қолжық, ол еке, қалжың бас қой, ренжімеші, чек-чек-чек-чек-чек-чек-чек. Мен арасында да ұшқым келеді. Кей кезде құс боп тумағаныма өкінем. Мен де кейде қасқыр боп кеткім келеді. Өкінем қасқыр боп туылмағаныма. Ал менде ешқандай өкініш жоқ, бұтақта мұтаққа секірем. Тек ата-анам билеуге рұқсат бергенде ғой. Маған да ата-анам достарымен ойнауға рұқсат бермейді. Достар, мұнаймаңдар. Одан да балапан бізге ән айтсын. Алтындарым, сендердің бүгінгі өнерлерің мені таң қалдырды. Рахмет сендерге. Өмірдің мәні балаларының еңбегін көру екен. Мен сендерді түсінбеген екенмін. Кешіріңдер. Талшын, біз балаларға назар салмайды екенбіз ғой. Қараш, олар біз туралы айтып жатыр. Ал балалар қандай өнерлі. Достықтары да керемет. Көшуді ойлансақ қайтеді. Мен де соны ойлап отырмын. Осындағы үйімізде жап-жақсы ғой. Бастысы, балалар достарымен бірге болсыншы. Ал тиім болса билеп берсін. Ата-анам жоқта өз өнерлерімізді бір-бірімізге көрсетейік. Мүмкін көрген соң түсініп қалар. Қонжық, дұрыс айтасың. Балапан, сен бізге ән айтып берші. Әнді жақсы айтасың ғой. Жоқ, анашым менің ән айтқанымды қаламайды. Чек-чек-чек-чек-чек-чек. Айдахар ба? О, жиналып қапсыңдар ғой. Чек-чек-чек-чек. О, балапан. Көріне балан қалай тәрбиелегенді. Мен жұмысымды реттедім. Бұдан кейін өздеріңмен бірге боламын. Рас па? Иә, баяғыда сөйтім керек еді. Дұрыс болған екен. Біз қалай болса да балапанды құтқарып қалуымыз керек. Анашым тезірек келсе екен. Анаң келгенше жеп қоям. Балапан, қорықпа, біз сені құтқарамыз. Иә? Сен жындысың ба? Үлкендер көмектеседі. Ал біз болсақ кішкентаймыз. Айдахар бізді жеп қоймасын. Үлкендер неге балаларын қараусыз қалдырады екен? Қорықпаңдар ол Айдахар емес. Қарасаңшы, Айдахар ғой. Айдахардың баласы. Сендер, сендер. Оны қорғап тұрыңдар. Ал мен қазір келемін. Айзере бас киім түсіп қалды. Көрдім. Енді істеймін?
келе сахнаға ұлашқам. Қазір бір амалын табамыз. Сен алып келе аласың ба? Мұнда бар. Жарайсың. Нағыз актер деген сондай болу керек. Рахмет. Жерия, менің ойым қалсан. Сен жаңа ғана ойнап шықтың ғой. Бітті ма? Жоқ, біз соңында бірге шығамыз. Димаш, тез етқа сен шығасың. Жарайды. Көшек деген... Қазып байлап тастайық. Артынан ұстаңдар. Чек-чек-чек-чек-чек. Қаслап байлаңдар. Қосап кетпесін абайлаңдар. Олдың кетпесін. Балалар, мен жіберіндерш? Жоқ, жібермейміз. Сен біздің балапанды жегін келді. Балапан жегенше, неге сәбіз жеп үйренбейсің? Кешіріндерш, екінші рет балапандарға тиіспеймін. Өтірік айтасың. Балалар, айдақар уәде берсе, жіберейік. Ол бал ғой оған. Уәде, уәде. Енді балапандарға тиіспеймін. Сен не үшін мені жемекші болдың? Мені ата-анам қараусыз қалдырды. Қарным ашты. Не істерімді білмей, сені жегім келді. О, бал екен. Ата-анасы қарамай кеткен. Қандай жаман. Чирик-чирик-чик-чик-чик-чик. Қонжық, саған не болған? Чирик-чирик-чик-чик-чик-чик. Мені де ата-анам қараусыз жалғыз тастап кетті десе болады. Бал іздеп кеткелі әлі жоқ. Бал деп кетсе, келетін шығар? Олар бал деп жүріп, мен тұрал ұмыс кеткен секілді. Білем, екеу екі жаққа бөліп кетті. Бірақ... Қонжық, ата-анан келмесе, саған ол бал екен. Бірақ барымыздың ата-анамыз, кейде балаларымызға тек қана тамақ тауып, қарын тойдырсақ, тұндырмасақ, болы деп ойлайтын секілді. Сөйтіп, біздің не армандайтымызды сұрамайды. Чик-чик-чик-чик-чик. Балапан, сен дұрыс айтасың. Сен тез өсіп, ақ құс болып, бізді арманымызға жеткізші. Асықпандар, мен ақ құс болғанда армандарына апарамын. Чик-чик-чик-чик-чик. Мен сендермен дос болсам бола ма? Я, бәріміз дос боламыз. Қане, бізге қосыл. Чик-чик-чик-чик-чик. Күлмендер енді, әдетім ғой. Балапан, рахмет саған. Сен сондай мейірімдісің. Рахметті достарыма айт, мейірімділікті солар үйреткен. Өздерінің басына төнген қауіпқа қарамай, мені құтқармақ болған. Чик-чирик-чик-чик. Балапан, рахметті бізге айтқың келсе, онда бізге ән айтып бер. Е, біз сенің ән айтқаныңды сағындық. Айтқым келеді. Бірақ қана мектесе. Нұрай. Нұрай, не болды? Неге әніңді айтпадың? Нұрай. Нұрай? Анашым? Нұрай. Жаным менің. Балапаным сол. Мен сен дұрыс түсінбеген екем. Анаңды кешірші, Нұрай. Сен мықты әншісің. Сені болашақта тек үлкен сахнада көргім келеді, Нұрай. Анашым, шын айтасыз ба? Әрине, балапан. Мінеке, Нұрай, сахнаға шықта, әніңді өте жақсы орында. Саған сенем.
Нұрай, көрімендер күтіп қал. Бар. Айзере. Рахмет саған жаным. Барлығы сенің арқаңда. Жетуіне кедергі бола жаздаппын. Енді мен қызымды тек мақтан тұтатын боламын. Я, бұл спектакльдің режиссері менің қызым. Достарының басын қосып, бәрін жасаған сол ғой. Аққұс. Аққұс деген менің Айзеремнің өзі. Спектакльді де қойдық. Дайындық, кедергі, қиындық. Тіпті бәрін ұмытқым келген сәттер де болды. Ең бастысы, әкеме берген уәдемді орындадым. Мен спектакль қою арқылы бәрінің бірге дәл қазіргі сәттегідей көңілді, қуанышты болғанын қаладым. Орындалды. Бәріне жақсы болсын деп ойлап, артық кеткен іс-әрекеттерім үшін кешірім сұраймын. Арманыңа жету үшін талмау керек екен. Анам мен әкемнің бақытты жүздерін көрдім. Сіздерге көп рахмет. Достарым, сендерге рахмет. Мен
Мен режиссер боламын. Уәде, уәде.